Ал қымбатты қатысушылар, көңіл күй жақсы ма? Дәл сондай керемет көңіл күй біздің патша көңілді көрермендерде де бар деп сенемін. Жоқ болса онда көтереміз. Өйткені бүгінгі эфирді кәдімгідей шынымды айтайыншы. Мен анадай ұрыс, интрига, жасырын кездесті, үйтті, бүйтті, Сәния жаман, Диана жақсы деген сияқты әңгімелерден кішкене шашаңқырап қалдым. Екі апта болса да сол себепті бүгінгі күнді көңілді өткізейік. Көңілді өткізуге негіз де бар. Енді эфирде көрінетін жауынгерлер бар. Және көрінбейтін жауынгерлер бар. Сол бүгін біздің осы бір болайық жобасының жүзеге асуына үлкен еңбек етіп, кәдімгідей орасан зор қызметтерін көрсетіп жатқан екі бірдей қатар әріптесіміздің туған күні. Ол Хасан Мырза мен Елжас, туған күндеріңіз құтты болсын деп құттықтап қояйық. Хасан Мырза, шын жүректен туған күніңіз құтты болсын. Осы экранға көрінуінің, мына бейнелердің барлығының, асу нұраларын дұрыстап шығуының, соның барлығының жаңағы қызметі осы кісінің басшылығында. Ал Елжасқа келетін болсақ, бір болайық, әлі қалаулым кезінен бастап үлкен еңбек көрсетіп осы жобаның қалыптасуына енді қалыптасып жатқан кезде кәдімгідей қосылып өзінің үлкен еңбегін барлық маусымдарға сіңірген әріптесіміз, Елжас, туған күнің құтты болсын. Шаңырағың биік, келеген кең болсын, қосағыңмен қосағар. Елнараға дұғай-дұғай сәлем айт. Шын жүректен саған әке бақытын тілеймін. Қалған бақытты өзің жаулап аласың. Денсаулығың зор болсын. Мен де Шақ Мырзаның тілектеріне толықтай қосылам. Негізі Елжас, Елнара мен осы осы жобада екеуі де редактор болған, айтпақшы. Сондықтан біздің жобамыз тек қана эфир ішінде емес, эфир сыртында да өзінің мақсатына жетіп жатыр десек те болады. Хасан Биге, Елжасқа, отбасыларыңызға бақыт тілеймін. Осы сөздің ішіне барлығы сият деп ойлаймын. Ал қатысушылар, қошеметтеп қояйық туған күніңмен деп. Туған күніңмен, Елжас. Деп бүгінгі эфирді бастайық. Бірінші сәлден кейін деген видео, жігіттер өзара ренжісіп төбелесіп қалды деп көрсетіп жатыр ғой. Кеше эфирден кейін де бұл мәселелер талқыланған еді. Нұрболат пен Шыңғыс ханның арасында қателеспесем. Мәселе шешілді ғой, жігіттер, иә. Бір рахмет айтарым, жаңағы эфирде төбелес емес, кәдімгі мәселелерін эфир сыртында шешуге кәдімгі ақылдары жетіпті. Сол үшін рахмет енді. Дұрыстап шештіңдер ме? Ақылдары жетіпті дегенге бірақ кішкене қосылмаймын енді. Ақылды адам тіптен төбелеспейтін еді. Иә, енді сол жерде жігіт болғасын, екеуміз қыз оғандамыз, кішкене бір-бірімізден алысып сондай жағдай болып қалды. Сыртқа шыққаннан кейін екеуміз бірімізді дұрыс түсінбегенбіз ғой, негізі түсінбеушілік болғаннан кейін сондай жағдай болған. И бірімізден кешірім сұрап, жігітше қол алыстық, сол жерде мәселені шештік. Ой, керемет. Енді Шыңғыс хан, не болды маңызды емес, не болады сол маңызды. Енді қалай, бір реніш, өкпе, ішінде қалып қалған бір түйін бар ма? Жоқ, әлде шешілді ме? Жоқ, ондай реніш деген жоқ. Мен негізі андай адаммын ғой, ешкімге пайдам тигізбесем, зиянын тигізбей ақ қояйын деп жүрген адаммын ғой. Ситуация енді сондай болып қалды, бір-бірімізге ренжіме, кешір деп. Не үшін кешірім сұрадыңдар? Жалпы, өйткені сіздердің төбелестеріңіздің мәнін біз түсінген жоқпыз. Не үшін? Олар өздері де түсінген жоқ негізі. Олар әуелі төбелесіп алып та, содан кейін неге төбелесіп жатырмыз деп сұрақ қойды бір-біріне. Сөйтсе ешқандай мәселе жоқ екен. Сөйтіп енді жас болғаннан кейін, қызуғанды болғаннан кейін ондай-ондай дүниелер болып тұрады. Ер шекспей бекспейді дейді. Сондықтан енді бұл дүние үлкен достықтарыңның негізі болсын деп тілеймін. Оған енді ақылдарың жетсе, шынымен де жақсы достықтың негізі болады. Шыңғыс енді өзі көп сөйлемесе де, үміткер қабылдап үлгерді негізінде. Иә. Иә, ол естеріңізде болса, үміткер қабылдап үлгерді болғанда, үміткердің өзі Шыңғыс ханды таңдады. Ары қарай таныстық қалай жалғасыпты, біз көрген жоқпыз. Тіпті екеуіне әңгімелескенін де көрген жоқпыз. Сол себепті қазір ортаға шақырып сұрайық екеуінен. Келіңдер. Ал Шыңғыс хан, өте қызық жағдай болды. Үміткер өзі отырып жаңағы, жоқ, Ерланның бұл қылығы болмады, сондықтан мен Шыңғыс ханмен танысқым келеді деп айтты. Сен ұялып қалдың мына жерде. Енді соңғы кездесу болды ғой, сол кезде де ұялып отырдың ба? Қалай? Жоқ, кездесуде асылып жақсы сөйлестік. Бір емес, біз екі рет кездесіп тұрдық. О! Енді Шыңғыс, Чина, не ғой, менің бір күдігім, енді ортаға шыққан қатысушы жігіттердің жаңағы көрсеткен
таныстықтарына бола сұрауым міндет. Тек қана Гауһармен кездесіп жүрсің бе? Иә. Yeah. Тек қана. Тек қана Гауһар. Жоқ, мен күдік салып отқан жоқпын. Мен анықтап жатырмын, иә, әуелгі баста. Шын мәнінде бүкіл көңіліңді осы үміткеріңе беріп жатсың, иә. Ешқандай мынанда студияда отырып, дос ретінде видео түсіріп деген әңгіме жоқ, иә. Жоқ, ондай видео түсірмек түгілі мен қыз баласына жоламаймын десең. Жарайды, ендеше Гауһармен жақсы бір таныстық болғанына сенейін, бірақ дей келе тексерейін. Гауһардың өзінен сұрайық, келіңіз. Сәлеметсіз бе, Гауһар? Саламатсыздар ма? Қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Жақсы ма, кездесу болды ма? Болды. Аха. Қайда? Екеу деді. Екі видеосы бар? Жоқ, екі кездесу болды. А, екі кездесу болды. Бұл кездесуге санала ма? А, бәсе, айттым ғой. Жоқ, сол күні осы эфирден кейін біз паркке барып, а, қыдырып қайттық. Қыдырып қайттық, иә. Енді ол алғашқы таныстық. Соң кейін бір рет, тағы да бір рет кездесу болды, иә. Енді онда екі айсыз саналатын сияқты мен. Саналатын шығар. Айтпесем, кейде біздің қатысушылар оны да бермей қалады. Иә, кейде қатысушылар бірінші күні танысса да, үш күннен кейін бірақ уақытым босайды деп өзінше ойлап қалады. Сондықтан бірден таныстық орын алғаны өте қуантады мені. Кірген кезде көңілді кірген сияқтысыз, бірақ амандасу кәдімгідей бір ресми амандасу сияқты. Ол бір белгілі. Жоқ. Кәдімгідей, ну, бір жағынан түсінікті, әлі көңілдеріңіз толықтай ашылмаған бір-бірлеріңізге, әлі тек қана танысып жүрген екеуісіз, сол себепті солай амандастым дейсіз. Иә. Yeah. Дұрыс. А, таңдауыңыздан жаңылған жоқсыз ба осы жолы? Қалай ойлайсыз? Шамалы ойланып қалдым. Ойланып қалдыңыз? Шыңғыс хан мәселесінде? Мәселе дегенде талаптарын естігенде. А, ол қандай? Мен талаптарын естімей келдім отан. Мен сол айттым ғой, мен таңдаған кезде енді мен талаптарыма көнсе бәрі мүмкін болады деп көнбесе. Ол не талаптар екен? Мәссаған, енді талап қойғаннан кейін ол талаптарға сай болу керек, оны қазір талқылаймыз. Бірақ кездесу қалай өтіпті, оның бір видеосы бар екен, соны көріп алайық та градусын анықтайық. Өте ерекше кездесу. Яғни кездесудің локациясын өте әдемі таңдапсың. Өзің таңдадың ба? Иә, өзім таңдадым. Себебі Гауһар тоже Ақтөбенің жанкүйері екен, футболға қатты қызығады екен. И именно сол күні футбол болатын болып қалды. Футболға барып. Кіммен кім ойнап жатты? Ол кезде біздің Астанамен бір еуропалық команда ойнады. Атын ұмытып қалдым оның. Аха. Ол кезде... Атын қайтем, біздікілер болды. Иә, біздікілер отса болды деп. Біздікілер отты. О, қошемет деп қояйық. Сөйтіп футбол көріп қайтты. Иә. Yeah. Жалпы өзіңіз футбол жақсы көресіз бе? Иә. Yeah. Mm. Өзім негізі футбол мен хоккейдің жанкүйерімін. Вау. Қандай күшті. Негізі Ақтөбе футбол клубының жаңағы фанаттары өте бір... Өте белсенді келеді. Белсенді, иә. Yeah. Ана, естеріңізде ме, осы 7-ші маусым аяқталып жатқан кезде Ақтөбе мен Қайрат ойнады ғой дейді. Мына жерде кәдімгі не шоу болып кетті деп қарасам, ана жерде енді мыңдаған Ақтөбенің фанаттары кәдімгі. Принципиальный соперник дейді ғой. Иә. Және сол кезде мен соншалықты жанкүйерлердің бар екендігіне негізі қуанғанмын. Өйткені бұл жерде Ақтөбенің жанкүйері Қайраттың жанкүйері емес, жалпы қазақстандық футболға деген қызығушылық артып жатқаны мені қуантты негізі. Бірақ енді принципиальный соперник деп отырсыз ғой, демек Ақтөбе жаңағы... Мен барғанда, иә, бізде қанымызда сондай шығар. Ақтөбенің бүкілі барлық адам кішкентайынан бастап, мен даже кішкентай сіңілдерім Ақтөбе дейді, өзі Астанада тұрсады. Аха. Сол хоккейге билет апардым, хоккейге ұнатып қалды хоккейді. Енді маған жазда айтады: «Гауһар апа, я хочу на хоккей» дейді. Мен айтам: «Жаным ой, не сезон, футболға апарсам футболды да ұнатып қалды». Енді Астанада ондай атмосфера жоқ қой Ақтөбедегі. Енді Гауһар ана шулап жаңағы Ақтөбе деп айғайлап қана метроның барлығын бекітіп тастаған, жаңағы кептеліс қылып тастаған топтың ішінде сіз де болдыңыз ба? Жоқ. А, болған жоқсыз ба ол кезде? Мен шамал подростковый уақытта болдым ондай. Прям активный болельщик, заядлый дейді ғой.
бірақ оның ішінде болу керек еді, анда қандай атмосфера болды. Сөйтіп бардыңыздар, енді Ақтөбе ойнаған жоқ, Астана ойнады. Астана ойнады, иә. Бірақ енді қарсылас шетел болғаннан кейін Қазақстанға балет еттік. Қазақстан үшін жанкүйер болдыңыздар. Жеңіпті. Жеңді. Қуандыңыздар. Ірі есеппен. 6-1 вроде, да? 6-1, мәссаған. Мақта. Сөйтіп жеңісті тойладыңыздар ба? Иә, шығып жүріп қайттық, тағы әңгімелестік. Тамақтанған шығарсыздар. Мен тамақтанғым келген жоқ. Үйден ішіп шыққансың, мен сыртта. Тойға барсам тойып бар деп, қандай, иә? Мә, енді Шыңғысхан, бұндай ыңғайлы үміткерге қандай талап қоюың мүмкін сенің, иә? Енді талабым ондай не емес. Қазір ер баланың талабында ондай талап бар ғой. Ата-енемен бірге тұру деген. Екінші талабыма көнбегені, мен енді өзім болашақ әйеліме жұмыс еткім келмейді да. Өйткені мен ер азаматы болған соң қаламаймын, что менің әйелім бір ақша жетпей жатыр дегенін, бірдеңкеге қысылып жүргенін, мен просто оны бақыт еткім келеді, болды. Өйткені оны әке-шешесі маған тапсырып берген соң аманаттық береді ғой. А мен аманатқа қиянат жасағым келмейді, мен қаламаймын, что оның әке-шешесі ей, анау үйде тұрмысқа шығуын шығып, енді не ақша жетпей жүр, не менің қызымды жұмыс еткізіп жүр дегенін. Мен өзім ер азаматпын, потому что мен үйде сондайды көрдім, мен анам бір жұмыс істемеген осы уақытқа дейін. И мен де хочу, чтобы мен де өзім әкем жоғын қуып, мен де толығымен отбасын қамтамасыз еткім келді. Бірақ енді Гауһар бір пысық қызға ұқсайды, бүйтіп түріне қарасам, кішкентай кезінен бастап еңбекке араласып, шаруаларды бітіріп, ақшасын өзі табатын қызға ұқсайды, солай ма? Иә. Мен ата-енемен тұруға қарсы емеспін. Мен наоборот, үлкен прям жанұяда, отбасыда, өзім көпбалалы отбасынан шыққан соң, мен де бір көпбалалы отбасыға келін болғым келеді. Ата-енем болса, тіпті жақсы. Оның анасының аяғын суға салуға мен қарсы емеспін. Баптап, наоборот, мен сондай жақсы көремін, да? Зембек, бірінші талапта ешқандай мәселе болған жоқ. Екінші талапқа келдік. Екінші талапта, мысалы, мен өзім үйде отырып, бала бағудан қарсы емеспін, бірақ та жұмыс жасамаған ол шамалы. Адам деген өзі личность құсап қалыптасу керек қой. Мен өзім жеке тұлға ретінде қалыптасқым келеді, мен де бір жерде жұмыс жасағым келеді, жеке болсын өзіме. Соған қарсы да үйде отырып. Бұл жерде тіпті табыс табу емес мақсат. Бұл жерде мақсат кәдімгі бір тұлға ретінде даму. Өсу, даму, иә. Тек қана отбасылық емес, сонымен қатар бір қоғамға қызмет деген тараптан қараған кезде өзіңнің миссияңды орындау деп отырсың ғой. Енді бір жағынан ол да дұрыс қой. Бұл жерде мен ойбай қырып ақша тауып байып сені асырап кетемін деп тұрған жоқ қой. Тек қана енді білмеймін, мен кейде бар ғой, декретте отырған келіншектерге жаным ашиды. Жоқ, кейбір қыздар болады, өздерінің арманы мен кәдімгі отбасының төңірегінде бала шағамның қамымен айналысып жүрсем ғана деген. Бірақ кейбіреулері болады, кәдімгі төрт керегенің ішінде қамалып қалады да, содан кейін әлемде не болып жатыр, қалай болып жатыр, неге олай болып жатыр, жалпы бизнес қарқыны қалай болып жатыр, содан бейхабар қалып кішкене ішінде жинала бергеннен кейін күйеуінің содан кейін құлақ етін жейді. Айтады ғой, депрессияға ұшырайды. Иә. Бірақ Гауһар жақсы емес па? Не қыласы жұмыс істеп, футбол ойнап жүресің, одан күшті емес па? Сол футболға да жібермейін деп тұр ғой. Ойо, қара күліп-күліп бәле шығады екен бұл балада. Үйде отырып, сен айттың ғой, ешқайққа бармайды, ешқайққа шықпайды. Ешқайққа шықпайсың. А мен Шақмырза, мен үшін ол, мен хоккейге де барғым келеді, футболға да барғым келеді. Шақмырза, мен сөйлеп отыр едім, Шыңғысты негізі бұндай жігітте ойламаппын негізі, бірақ та шынымен де болады ғой, хотя бы үйде, мысалы сіздің Гауһар мамандығыңыз не вообще? Қандай мамандығыңыз? Негізі технический перевод. Переводчик, да? Мысалы, нормально ғой, ол жерде балаларды оқытады, курс ашады. Мысалы, жақсы жұмыс қой, ол жерде бір мүмкін сіз ер азамат ретінде мүмкін ертең Гауһарды қызғанатын шығарсыз, бірақ та үйде отырып та бір сондай курстар жасаса да болады ғой. Ол болмайды ғой, потому что неге әйелді когда болады, әрі кетсе декретте баламен отырып қалады, бір жыл отырады, екі жыл отырады. Қиын ол, үйде отыра берген сайын сіздің ертеңгіні миыңызды жиып бастайды. Неге анау былай емес, неге былай емес? Қатарластарыңыз, сіздер мысалы құрдастар болып, мысалы жиналған уақытта да басқа жаңағыдай әйелдерге қарайды, достарының әйелдеріне қарайды, мә, аналар күшті не істеп алған, күшті анда барады, мына жұмыс жасап жатыр деп. Ол әйеліңізге де сіз кішкене обидно болады ғой, сол жағын кішкене ойланып көрсеңіз. Енді мен саған жауап берейін. Гауһарда осы уақытқа дейін жұмыс істемепті да, ладно, мамандығы бойынша, и тұрмысқа шыққан уақыттан бастап жұмыс істегісі келеді. Оны мен қалай түсінемін? Сол тұрмысқа шыққанға дейін неге жұмыс істемеді?
Именно вот соған тақал қаппа ол. Мен қоса кетсе бола ма? Галинаның айтқан. Тағаухар. Жоқ, неге қарсы болып отырсың? Ол менің ойымша болашақ балаларының анасы болғандықтан ол даму керек. Себебі сенің балаларыңды да тәрбиелейтін және қазір минут сайын бәрі өзгеріп дамып жатқан заман ғой. Балаларыңа менің ойымша негізі керісінше сен қарсы болмауың керек деп ойлаймын. Балаларыңның болашағын ойлағаның. Дұрыс айтасың. Негізі бар ғой Шах мырза. Әйелімді үйде отырғызып қоям, үйде отырсын дегеннің, жұмыс істемесін дегеннің екі түрі болады ғой. Мысалға біріншісі, үйде отырсын, тек қана балашағыма қарасын, ата-анама қарасын, тамақ істесін, үй жинасын, ешқайда артық шықпасын, жұмыс істемесін. Және екінші түрі болады. Жұмыс істемесін, мен оны толықтай қамтамасыз етемін. Ауыл болса, қаласа, барып бір женский клубқа барып қатыссын, йогаға барып қатыссын, спортпен шұғылдансын. Я мысалға, балаларды жаңағыдай секцияларға апарып жүрсін, қалаған уақытында барып құрбыларымен кездесіп қайтса да болады. Қайырымдылықпен айналысын, волонтер болсын мысалға. Солай десе, бірақ шығыстыкі меніңше біріншісі сияқты, иә? Менікі. Яғни сонда сенің әйелің сол ұзатылған сәттен бастап ресми түрде бас бостандығынан айырылды. Жоқ, мен сондай болып тұр ғой. Бас бостандығынан айырылды дегенде енді мен айттым ғой бағана. Мен оны барынша бақыт етемін ғой. Мен тұра-тұра, бақыт деген не? Бақыт деген ол сенің жанында жүрген адамдарың, ол сенің балашағаң, ол сенің әке-шешең және ақша. Жоқ, ақшада бақыт жоқ. Үйден шықпайтын уақыт емес қой. Жоқ, мысалы ақшаны да берді дедік. Ақша. Одан басқа бақыт деген. Одан басқа. Өзіңнің сүйікті ісіңмен айналысу ғой, хоббиің. Ол да бақыт емес пе? Мысалы, бақыттың ішіне сүйікті ісіңмен айналысу, қалаған арманыңа жету, қоғаммен коммуникацияда болу, достарыңмен тілдесу, олармен ортақтасып бір табыс көзін көрмесе де, бір миссиясы бар, бір істі жасау. Мысалы, біз жаңағы көшеде қаңғырып жүрген итпен мысықтарға бір приют ашамыз деген сияқты, мысалы, бір волонтерлік қызметпен айналысу. Яғни, бұл өмірде бекер тумағаныңды күнделікті өзіңе дәлелде, ол да бір бақыт емес. Енді ол сіздердің ойларыңыз бойынша. Неден қорқасың, брат? Колесо баланса деген дүние бар да негізі. Ол мынандай сфера ғой енді, оның барлығы толық болу үшін оның жаңағы бөліктері бар. Сол отбасы, Шах мырзаның айтқаны енді, отбасы, сүйікті ісің, күйеуің, ата-ене деген сияқты. Және оның бір жартысы болмаса, адам толықтай бақытты бола алмайды. Жоқ, енді оның бәрін істеп атқан адамдар бақытты болып жатқан жоқ, көбісі бар ғой. Шыңғыс, сен неден қорқасың, мысалы? Жоқ, енді бізде Қазақстанда адам саны көп қой енді. Иә. Прям соның бәрін жасап жүрген адамдардың бәрін бақытты деп санай алмаймын. Кейбіреуі болады. Соған қатысып бастап ұжандай, өзара орыс басталады, жаңағы уақыт жетпейді бір-біріне. Оны жұмысы қалай әсер етеді оған? Жұмыс при чем здесь? Свобода при чем? Любой, сен қазір оны бостандықтан айырып ұстап, бақытты қылам деп жатсың, сен қандай кепілдік бересің? Допустим, кепілдік жоқ, дұрыс па? Жоқ, мен айттым ғой, мен. Сен жалпы неден қорқасың? Ол менің разылығымнан, мен оның разылығынан алсам басқа маған не керек? Жоқ, сен неден қорқып жатсың? Сен тастап кетеді, көзінен шығып салады, или бір қызғаныш сезінеді ме? Мен просто хочу, чтобы она была дома. И всегда рядом. Басқа ештеңе керек емес. Сен қатты много хочешь. А так, бір-бірден қыздар, мен айтайын. Альмира жарайды. Мен мысалға ойлаймын да, осы екі-ақ кездесу болды ғой. Екі-ақ кездесуде осылай талаптарын айтып, яғни бірден қыздың бетін қайтарған дұрыс емес деп ойлаймын да. Өйткені жылы-жылы сөйлесең, жылан іннен шығады деген сөз бар ғой. Мүмкін сезім ашыла келе ол сізге яғни бағынатын, сол талаптарыңызға көнетін болар, немесе сіз оның жұмыс істеуіне бір рұқсат беретін шығарсыз деген ойдамын да. Ол қаншаиә, үйренісіп алу керек бірінші. Талаптарды айтып қорқыту ол дұрыс емес. Жоқ, енді мен жауап бере салайын. Енді талаптарын айтып сразу қорқытып жатыр деп жатыр ғой. Енді мен қызды алдамаймын ғой басында келесіп. Мен оған сөз салатын кезде, ей, мен талаптарым осындай деп осы бірімізге бауыр басқан кезде айтпаймын ғой мен оған. Жоқ, мен былай ойлаймын, енесінің аяғын суға салуға дайын қыз, иә, ол кейін ғашық болса ол талаптарға да көнеді деп ойлаймын. Оған уақыт керек деп ойлаймын. Шах мырза, мен айтсам болады ма? Мүмкін ол күнер ғашық болған кезде. Ал неге көну керек талап болады? Шыңғыс, мен айта кетейінші. Қазір Шыңғыс, екеуіңіз бірге сөйлеп жатсыз ғой, Майра. Мен айта кетейінші, сенің анаң да солай үйден шықпаған ба? Менің анам, потому что бізде жоқ, жұмыс істемеген деген ол бөлек әңгіме. Үйден шықпаған ба дейді. Иә, сен мысалы айтып отырсың ғой, ертең үйде қамап қоямын деп, саған қарап бақытты болсын деп отырсың ғой. Ондай болған жоқ. Онда неге сенің әйелің сол ғой, сол түсініксіз. Жоқ, енді оның да бір нелері бар да, Шах мырза.
Шыңғыз, мысалы айта кетейінші, мысалға қазір сен талап қойып жатсың, әйелім үйде отыру керек деп. Мысалы, живой пример Камила ханым отыр ғой, мысалға, үй шаруасында да тұрып жатыр, ата-енесі мен де бала-шағасына бәріне үлгеріп жатыр да. Негізі қалаған қыз, мысалға, егер қыз шын жақсы көрсе, негізі бәріне үлгеруге болады мысалға. Бәріне үлгереді, үй шаруасына да, ата-енеге де қарап, жұмыс жасап, бала-шағаны да қарап үлгереді деп ойлаймын, негізі шын қалаған әйел болса. Жоқ, мен бүйтіп айтайын, былай ойлаймын да. Рахмет. Али, мен бағанан бері бәріне сөз беріп отырмын. Кішілер жастар сөйлеп алсын. Баста. Рахмет. Негізі батыс жақ Гауһар былай ғой, суығып жіберетін бір шалбатын сақтар ғой. Әй, бала сен не деп отырсың деді. Ана кәдімгіде ана ата қайтадан әңгімеге шақырды деп қинап жіберетін. Ал пікіріңе келсек, Гауһар, мысалы сен батыстансың ғой. Иә. Кім біздің бала енді кішкене оңтүстік жақ қой. Оңтүстік жақта бізде қатал ондайға. Әйел адам бір сәт төмен түсу керек деген бізде понятие бар. А батыста білмеймін, батыста сенде де жоқ қойды ма ондай? Батыста әйелдер еркектердің басында танго билеп жүреді ғой. Жоқ, ондай негізі жоқ, по-моему, Шах мырза. Бәсе, мен де сөйтіп ойлаймын. Иә, олар жаңағыдай өз бетімен жүре береді деген сияқты ма? Өз бетімен емес, тен. А, тен, міне, көрдіңіз ба, міне. А, біз жақта, юг жақта, әйел адам бір сәт төмен тұрады. Сосын күйеуінің айтқаны болады жаңағыдай. Енді жұмыс істемеу жағынан мен келіспеймін, иә, кіммен, Шыңғысхан мен келіспеймін, жұмыс істету керек, бірақ бірге тұру керек, ата-анамен бірге тұру, үйде отыру керек дегенге сенемін. Қолдаймын. Келісемін. Қолдаймын. Онда тұрған. Бірақ дайын тұр ғой ата-анамен бірге тұруда. Мен Садам. Жоқ, бұл жерде ол Шыңғыстың мәселесінде, Шыңғыс бұл жерде ол жұмыс істеуге, үйге, жаңа ата-анаға қарайласуды мәселеге отырған жоқ. Оныкі қызғаныш менше. Әйелім басқалармен бірге жұмыс жасауын қызғанады. Сол ма? Иә, сенбейді. Мен өзіне сенбей ме, әйеліне сенбей ме? Жоқ, сенбегенде енді менде көбіне қызғаныш болады ғой, бәрі қызғаныштан басталады. А не үшін үйленесің онда, брат? Сондай қызғаныш, әйеліне сенбесең не үшін үйленесің? Қызғанған адамыңды... Сен, брат, қызына емес, сен бір өзіне сенімсіздігің бар да сондай. Наоборот, еркек-еркек деп атсыңдар ғой, бірақ нағыз еркек, брат, отпустить свою жену на 100% свобода береді оған. Әй, жаным, білгенін істеп жүре бер, главное, үйге аман бол, кеш қасыма бос дейді. Ондайды да көріп отырмын, айсыздан қаншама еркек әйелдерін бостандыққа жіберіп жатыр. Қаншама еркек әйелдерді қамап, үйде ұрады, допустим. Мен де ондай пример қоямын, брат. Ол сенің көрігіңде, брат, ол еркек. Және бүйтеді ғой енді, мен толығымен отбасын қамтамасыз етемін, әйелім үйден шықпай отырсын, сонда біз бір-бірімізбен бірге көп уақыт өткіземіз деп. Бірақ бұл утопия. Өйткені қара, сен толығымен отбасыңды қамтамасыз ету үшін 24 сағат тәулікте бар болса, сол 24 сағаттың 18 сағатын қарқынды жұмыс істеуге арнайсың. Әуелгі баста кем дегенде жақсы ақша табу үшін. Және сол бір тәулікте 18 сағат әйелің не баласын шақта құшақтап, не жалғыз өзі анаңды құшақтап, жалғыз өткізеді бұл уақытты. Ал бұл жерде қандай коммуникация бар? Өзің қалай ойлайсың? Ойланайық, бәлкім енді менікі де қате шығар, пікірлеріңізді жазыңыздар. Ал бұл мәселені шеше ала ма, екеуі жоқ па? Жарнамадан кейін куәгер болайық. Алыстаңыз. Шыңғысхан отыр студия ортасында, болашақ әйелім жарым үйде отырса екен, мүлдем жұмыс істетпейм деп жатыр. Және жарнама кезінде тағы да бір әңгіме естіп қалдым. Кәдімгідей батыстың қыздары туралы бірдеңе айтып жатқан сияқтысың ғой. Ерлан ағамыз айта кетті ғой, бізде оңтүстікте әйел адам бір сәт төмен тұру керек деген. Батыстың қыздары енді бір сәт төмен де тұра алмайды, олардың мысы бөлек та. Біздің оңтүстіктің жігіттерін кішкене түсіріп жіберетіндей қыздар ғой негізі. Шыңғыс қатты кетіп бара жатқан жоқ деп ойлайсың ба? Рахмет. Енді негізі бар ғой, отбасылық өмірде біреу біреудің сатысында тұру керек, біреу жоғары болу керек, біреу төмен болу керек деп айтып жатады. Жұмыс істеткізбеймін, қызғанамын, анау мынау деп. Бірақ негізгі бақыттың кілті ондай емес. Бақыттың кілті екі адамның бір-бірлерінің дүниесіне үңіліп, бір-бірлерінің бақытын түсініп, сол бақытқа қол жеткізу үшін бір-бірлеріне көмектесуі. Және мына гүлдердің шығып отыруы бекер емес, өте сәтті деп ойлаймын, өте ерекше. Өйткені бақытты қылам деп бар деп айтамыз ғой қыздарымызға, иә. Олай емес, дұрыс айтасың, аманат. Сен біреуді жаңағы әйел қылып алған кезде де мен де оны бақытты қылам деп алуың керексің. Және егер оның бақытының кілті спортта болса, сол үшін еңбегіңді төгуің керексің деп ойлаймын. Мына гүлшоқтары мысалы, өзінің жарының бақытының кілті қайда екенін білетін, сүйетін бір жүректен келді деп айта аламын. Өзі
осы жақтан ұзақ жүрсе де, базар аралап, менің жарымның көңіл күйі бүгін көтерілсінші деп Әлібектің сәлемін. Рахмет. Вот, күшті, да? Күшті. Ал енді елестет, Әлібек үйіне қайтқан кезде қандай көңіл күймен қарсы алып алады әйелі? Бақытты, күшті. Жоқ, мен негізі реніш қалған болған. Солай ба? Иә, рахмет. Бүкіл неден блок тап тастаған ғой. Блоктан шығу амалы, өте әдемі амалы. Рахмет, Әлібек. Қандай әдемі гүл шоқтар, а? Иә, гортензия менің сүйікті гүлдерім. Иә, әдемі өте. Сондықтан енді айтып жатсыңдар ғой, жаңағы айтқан сөзім мен біраз қалай түсінейін деп қалдым да. Сен айтасың, біздің оңтүстікте әйел бір саты төмен тұру керек. Yeah. Бірақ батыстың қыздары бір саты төмен тұра алмайды. Олар тең болғысы келеді. Yeah. Деген әңгіменің төркінін қалай түсінсем болады? Өйткені бірінші кездесуден баса сезілдім маған. Мен барынша көңіліне қарайым. Бұл қыз андай не күлгісі келмейді, бір андай характерді андай серьезный болады. Грубый сондай. Айтайыншы, енді орын шығар деп ойлаймын, өзім батыстың қызы болғасын. Мына жерде Жанель ме, да? Гаухар, иә? Гаухар, Гаухарға. Негізі біздің батыстың қыздарының мінезі өз сондай салмақты келеді. Жаңағыдай өз сөзін, сөзді қай кезде сөйлеу керектігін біледі. Өз орнын білетін. Өз орнын білетін қыздар деп айта аламын да, жаңа айтып жатырсың ғой. Өңірге бөлу, халыққа бөлу деген, ұлтқа бөліну деген өзім жақтырмаймын негізіші. Ол халықтың емес, ұлттың емес, адамның жаманы болады дейді ғой. Аяқтап алайын. Сол себепті өңірге де бөлінбек, барлығымыз бір қазақпыз, иә, бір Қазақстанда өмір сүріп жатырмыз. Мен айтқым келеді де, нағыз осы қазақта, қазақтың салт-дәстүрі сақталған осы батыста деп айта аламын. Қыздың жасауы болсын, ұзатуы болсын, иә, жалпы салт-дәстүрді сөйлеу мәнері болсын, осы батыста сақталғанда. Мысалға айтатын болсақ, оңтүстікте мен бітіріп тастайын, мысалға оңтүстікте өзбектеніп кеткен. Мен жамандаған емес, сәл Өзбекстанға жақын болғасын, өзбектеніп кеткен ғой, сәл сөздері, дәстүрлері, киім киістері барлығы. Ал біздің батыс жақта мен айталам сақталған деп. Сол себепті негіз жаңа айтып жатырсың, сәл салмақтау деп. Негіз батыстың қыздарын духы жеткен алады да. Батыстың қыздары негіз еркекті адам қылатын нағыз мықты қыздар. Шақмырзан, мен айта кетсем бола ма? Шақмырзан. Ау, ау, енді оңтүстіктің жаңағы. Бөлінбейін десең де бөлесіңдер. Жігітсінесіңдер. Бояушы, бояушы деген сай. Иә, бояушы, бояушы деген сайын сақалын бояйды деп, батыс деп өзің неғып бөлінесің, оңтүстікте кілең өзбектеніп кетеді деп ондай болмаған ешқашан. Бәрі қазақ менталитет біз жақтың бәрі. Сосын бағана айтайын дегенім, батыстың қыздарының мінезі салмақты дейсің. Жоқ, қазақ қыздарының мінезі салмақты жалпы, батыс қыздарының емес. Оны өзің руға бөлмеймін дейсің да, енді бөліп тастайсың. Екіншіден, батыстың қыздарының деп жатыр ғой, мінез тік деп жатыр ғой, енді осы өзі де айтып жатыр, енді өзі де. Жалпы, иә, батыс болмасын, жалпы бөліп алып қарасаң, бөлмейін десең де, шынымен рухы бекем халық қой жалпы. Yeah. Қазақ рухы бекем болса, соның ішінде қоғамда қандай да бір проблемалар болып жатса, басын тік көтеріп, ең бірінші алға шығатында негізі батыстың адамдары, иә, оны сөйтіп бөліп қарайтын болсаң. Ал бірақ батыстың қыз, бағана сен де қате айтып жатсың негізі, оңтүстіктің жігіттерінің мінезін басып тастайды деп. Басып тастай алмайды, шыны керек. Сен басыңа шығып жатса, сілкіп-сілкіп жерсей болды ғой. Мен айтайын, жерейінші, бұл жерде бар ғой, бөліп жатсың да, батыстың қызы, ана жақтың қызы, мына жақтың қызы. Негізі бар ғой, сәлем салу, атан енеге келдік міндеттерін атқару деген, оның зачем, оған ол кімге керек негізі? Мен айта кетсем бола ма, оңтүстіктің келіні болғандықтан Шыңғысқа айтқым келеді, мен де сол жақта келін болдым ғой. Мен маған да жаңағы сыртқа шығуға, жұмыс істеуге қарсы болды. Мен барынша оларды андай мойын сынып сыйлауға тырыстым да, бірақ білмеймін, ол жақ жақсы мықты деп жатсыңдар. Бақытты ететін адам, еркек адам мені қорғай алмады ғой. Сол оңтүстіктің азаматы. Сол жаңағы ата енесінен, ата анасына қарсы келе алмады. Енді қарсы келсін демеймін, бірақ жаңағы маған берген уәдесінде тұра алмады да. Менің ол жақта сол жаңағы бұрынғы күйеуімнен басқа қорғайтын адам болған жоқ та. Сол аманатымды аманатқа қиянат жасады деп айтсам. Мен ойлаймын да, былай ойлаймын. Мысалға бөлінгенді бөрі жейді дейді, қазір бөрі келіп жеп кетпесін. Оңтүстік, солтүстік, батыс, шығыс деп бөлінудің керек жоқ деп ойлаймын. Мысалға ол кісі өзінің таңдап алған өмірі ғой. Енді мына жақта қыз бен ұлдың андай
қыз төмен тұру керек, бір сәті ол жоғары тұру керек деп айтып жатыр ғой. Мысалға ол айтып отсын, түрі суық, андай кішкене күлмей ма деген сияқты. Кез келген қыз баласы үйде бастық болғысы келмейді, еркек адам басқарғысы келмейді. Ол сол нәзіктікті еркек адамнан сондай бір жылулықты сондай өзін басқарады емес, андай отбасын алға алып жүретіндей мінезді күтеді. Сен қазір өзің түсіріп отырсың да Шыңғыс хан, яғни ол мен басып тастайды деген секілді. Сенде еркектің мысы болу керек деп ойлаймын. Ол оңтүстікке, шығысқа, батысқа бөлінбейді. Әр қазақ енді қазақ қой, бәрібір не дегенмен. Шүкір Алла. Шыңғыс хан, сонда сен еркектік мысың жетпей ма батыс қызын басуға? О, қалай дейсің? Еркектік мысың жетпей ма батыс қызын басуға мінезін? Маған былай тура айтайын, маған батыстың қыздары ұнамайды, болды. Қай жағынан, қай жағынан? Не деген стереотип? Маған кәдімгідей ұнамайды. Маған, мен осы көрдім, өзім оңтүстікте өстім. Маған алыс жақты арбалағанша жақын жақты дорбала дейді ғой. Маңдайыңда жұлдыз сүртті да шеш, кішкене, тәкапарланбай. Сонда Шыңғыс саған әйел емес, үйде құл керек па? Сонда әкеп тек қана ата-ананың тірліктерін жасату үшін? Жоқ, андағы қай сұрақ неге айтып отырсың негізі, құл деген? Ол бағана өтіп кеткен сияқты еді ғой негізі. Өзіңе әйел алып отырсың ғой сен. Дұрыс па? Сонда әйел алып отырғаннан кейін әйеліңді бақытты қылуың керек. Ол міндетті емес, әйеліңе үйге әкелгеннен кейін. Мақпал, бұл сұрақты расымен де бір 15 минут бұрын қойсаң, керемет орынды болады. Мен айта кетейінші. Естіп отырсың ба не айтқан? Маған батыстың қыздары ұнамайды деп. Мен айта кетейінші осы тұрғыда. Жалпы Шыңғыс хан енді батыстың қыздары ұнамайды деп, онда саған Гауһар алдында давайте танысып көрейік дегенде, батыстан келген біліп отыр, сол кезде неге сен айтпайсың? Кел футболға барында, анда барында, мында барында. Түсінемін енді қыздың көңілін қалдырғың келген жоқ, бірақ та сен сол моментте айтуың керек. Мә, Шақ мырза, менің талабымда негізі батыстың қыздары бар еді, жаңа ұнамайтыны бар еді деп, сен сондай нәрсе айтуың керек. Сендер шықтыңдар, кездесуге барып келдіңдер, қызға үміт беріп қойын, енді келіп бір как будто бір андай қорлық көрген адамсың, маған батыстың қыздары ұнамайды деп, сонда бізде ұнамайтындай сен не қорлық көріп жатырсың? Иә, соны сұрайықшы. Иә, неге батыс? Мен бірінші рет өмірімде бұндай талап естіп отырмын. Батыстың қыздары ұнамайды дегеннің түркіні не? Не істеп қойды батыстың қыздары? Жоқ, ондай ештеңке істеген жоқ, просто мен өзім сондай адаммын да, батыстың қыздары маған мүлде ұнамайды, болды. Несі ұнамайды? Тік мінезділігі. Тік мінезділігі, иә. Ә десе мә дейтіні, вот сондай. И мен бұл қызға звондасам да трубкасын қоя салып андай ашуланып, вот сондай болады да. Аха. Ол маған ондай асау дейсің ғой, яғни асау бір қызды. Отношение басталмай жатты бұл жол. Гауһарға сөз берейін. Жоқ, айтып жатыр ғой. Оңтүстікте қыз баласы жоғары. Точнее, ер адам жоғары, қыз бала төмен болу керек. Бізде батыста ондай жоқ. Ну, бар дегенде. Отбасылық жағдай ғой. Тәрбиеден байланысты. Мысалы, мен ертең өз болашақ жарыма ертең мен басына отырып алып отырмаймын. Айтады ғой, сен тең боламын. Тең болғанда, где нужно будет, кішіпейіл боламын. По ситуации дейді ғой. Негізі, былай ғой. Қыз бала, әйел затының орны бір саты төмен деген жерде мен қайда деп сұрағым келеді. Яғни қандай жағдайда бір саты төмен? Менің ойымша қоғамдық орындарда, той томалақтарда әрине шешім шығару құрметі ер азаматқа беріледі. Ер азаматтың рұқсатымен барамыз ба деп сұрайды. Яғни шешім шығарушы орган ер азамат. Бірақ енді екеуің жеке қалған кезде, отбасында шай ішіп отырған кезде, әй, әй, төмен, ананы алып кел деп отырмайсың ғой, иә? Мен негізі оны оңтүстікте де көрген жоқпын. Негізі есік жабылғанда үйде екеуің қалған кезде нағыз теңдік сол жақта басталмай ма? Білмеймін, және батыстың қыздары ұнамайды дегенді бірінші рет естіп отырмын. Енді бұл сөзден кейін таныстық не болады екен? Жарнама. Жалпы батыстың қыздары ұнамайды деп жатыр Шыңғыс хан. Бұл негізі неден шыққан талап? Мен түсінемін енді, өмірінде бір батыстың қызы қатты ренжітіп кетсе, иә, айтуға болушы еді. Болды ма бір практикаңда? Батыстың қыздарымен көп араласып қойғансың ғой деймін. Көп араласқан жоқпын, бірақ енді сөйлесіп көргем. Андай мысы бөлек бір андай. Өзін өзі бірінші орынға қояды, андай бар ғой. Ер адам деп менсің. Көп сөйлестің бе? Өмірінде қанша батыс қызымен таныс болды? Жоқ, мен бір рет ғана танысып көргем, сөйлесіп көргем.
Сол бір қыздың мінезі бойынша бүкіл батысқа жауасың ба қазір? Жау емес, просто қой. Құрсын, болмайды. Шыңғысхан брат, не только батысының қыздары өзін сыйлайды, өзін бірінші орнына қояды. Жалпы 80-90% қыздар сондай ғой негізі. Қазақстанды неге бөліп отырсың? Сұнатқан жоқпын. Жалпы былай айту керексің онда, брат. Батысының қыздары емес, өзін сыйлайтын, маған сөз қайтармайтын, маған мені тыңдамайтын, өзін сыйлайтын, өзді бірінші қоятын қыздар маған ұнамайды деу керексің онда, менің ойымша. Өйткені, брат. Өйткені сен что ты хочешь? Енді не көріп отыр екенді? Хочешь себе удобную девушку, да? Үйде қамап ұстап, келгені келесің, ақшасын берсең бересің. Ладно, саған сұрақ, брат. Болашақта сол қыз, сол болашақ сенің әйелің сенімен айырылса кетсе қайда барады ол? Жоқ, мен саған айттым ғой. Мен басында айттым ғой. Мен аманатқа қиянат жасайтын адам емеспін. Бәріміз солай бастайды ғой енді. Бірақ айырылып кеткен сондай жағдайда болса қайда барады сол әйелің? Мен оны жіберіп қояды деп отырсың ба сен? Брат, сен болашаққа кепілдік ештеңе бере алмайсың. Қашып кетеді сенен. Сондай жағдай болса, сен былай ойламайсың ба еркек басымен? Қара, мына әйелім, мен үйлендім ғой енді. Ол өмірі жұмыс істемеген, сабақ оқымаған, мен маған сенген. Бірақ енді қайда барады ол біз айырылысып кетсек деп? Ой жоқ па сенде? Ондай жоқ менде. Просто сенде қарындастарың бар ма негізі? Бар. Соларды өзің сияқты жігітке қиясың ба негізі? Тура сен сияқты. Болса егер прям менің ойымдағыдай болса, неге қимасқа? Жарайды, сол Құдай сақтасын қарындасын біреумен ажырасып кетсе, қайда барады? Қайда апарасың барасың сол қарындасын? Жоқ, мен егер өзіме сенсем, оны алайын деп атқан жігітке қалай сенбеймін? Егер оны бақытты қылам деп атса. Асыл деген ол жігіт оны тастап кетсе. Шақ мырза бұл жерде. Жоқ енді, Шақ мырза да, Айсажан енді өзінің ойында болатын мынандай, егер осылай болса осындай болып кетеді ғой деп ойлайды ғой. Неге қарайсың, сондай болады ғой бәрі, осындай болады ау деп үміттеніп жүреді да. Менің ойымда емес, брат. Ол негізі кто предупрежден, тот вооружен дейді. Біз ешқандай болашаққа кепілдік бермейміз, дұрыс па? Қазақша айтшы, оны жаман айтпай жақсы жоқ деп. Жаман? Жаман айтпай жақсы жоқ. иә, ой, сондай бір бәле керек. Жоқ, негізі адамдар үйленгенде айырылсамыз деп үйленбейді ғой. Бірақ та тағдыр может солай болып қалып, ертең сенің әйеліңде подушка безопасности болмайды, өйткені ол үйде отырады. Абас дейтін қыз жұмысын жасап, қолынан бірдеңе келу керек қой. Міне, кәсіппен айналысатын. Қолдағым келіп тұр негізі ше. Кімді? Шыңғысханды қолдағым келіп тұр. Себебі біз өңірге бөлініп жатырмыз ғой, иә? Біз мысалы Алматы облысы негізі оңтүстік шығыс қой. Бізде менталитетіміз басқа, адамдар кішкене мейірімділік келеді, да? А батыстың адамдары өте қатал. Мысалы бізде живой пример, шүкір Алла. Бір нәрсе деп айтатын болсаң, бетінен ұры жіберетін сияқты болады, да? И болашақта тоқта айтып кетейін. Болашақта сондай ер азамат тарға негізгі тұрмысқа шығуға мен жасқыншақтанатын едім. Қорқамын дейсің. Қорқамын. Yeah. Себебі батыстың адамдарының бәрінің өзім байқағаным бойынша қатал келеді да, грубый сондай. Қатал емес, бірақ сөйлегенде дөрекілеу сөйлейді. Иә, дөрекі сөйлейді да, ол бізге жақпайды да, маған жақпайды, комфортыма келмейді. Жаман деген сөз емес қой, кішкене дөрекі. Ерсің кейін енем де сондай болатын болса, кішкене комфортыма келмейтін болса, тұрмысқа шыққаннан кішкене ойланатын едім. Саня, тоқтайтыншы. Батыс халқынан енді деген Әлия Молдағұлова, Мәншүк Мәметова деген батырларым шыққан ғой. Үйде. Жоқ, осы тұста мен де айта салайыншы, мен де меруерке қосыламын. Негізі маған батыстың адамдары ұнамайды, әсіресе жігіттер мүлдем. Себебі мен басымнан өте қызық история өткен болатын. Осыдан бір жыл бұрын мен Ақтауға сьомкамен барған кезде маған менің кішкентай 2005 жылғы бала қол көтеріп жіберген болатын. Өмірімде ең алғаш рет жігіттен сол кезде таяқ жеп көріп, тура алдындағыдай сол кезде өмірімде алғаш рет талып қалған болатын. Содан кейін мен мүлдем ұнатпаймын батыстың жігіттерін, жақтықпаймын мүлдем. Сәния, батыстан болсаңыз, ол балаңызды ашып беретін едіңіз өзіңіз. Қарап тұрғайсыз ғой, сен ұрлатса, иә? Иә, мен осы тұрғыда айтып жіберсем болады ма, Шақ мырза? Бисаусақ бірдей емес қой, бірақ батыстың жігіттері, намысы бар жігіттер саған қарамайды оны. Иә, мен айтып жіберейін енді, иә? Ей, қойшы, сен де сәл сөйлесе болып, жұдырығыңды алып жүгіресің ғой, сен де сол бағадан дым батыстың жігіттеріне топырақ шашпа сен. Былайынша былай ғой, Сәния сені ұры жібермейді ғой, бірақ шүкір Алла қанша ашуланғанымен. Оның мінезі тік та, былайынша көп адам жақтыра қоймайды батыстарды. Осын бірдеңе айтайыншы, Әлия Молдағұлова дегендерің батыстан шыққан, қазақтан шыққан батырлар. Батыстан шыққан. Қазақ шыққан. Енді батыс деп Мәншүк Мәметова, Әлия Молдағұлова. Әй, батыс деп бөлме қой, қазақтан шыққан батыр қыздар ғой болды. Онда Бауыржан Момышұлы Тараздан шыққан ал. Иә, сөйтіп отырамыз ғой мысалы. Мысалы Қызылордадан 101 жырау шыққан деп отырамыз ғой. Енді мен айтқым келетіні, батыстың мінезі тік деп ұнамайтындар бәлкім сендер ынжықсыңдар. Иә. Олар сендер ынжықсыңдар бәлкім. А, не, Синьцзянь автономиялық өңірі жайлы не дейсің, Садам? Енді мен бұл жерде бұл темаға қатты таңғалып отырмын да. Бұл жерде
алақандай Қазақстанға ішінден жан жаққа бөлініп жатсаңдар, енді Қытайдан келген біздерді бөлу ол обязательно. Шошып отырмыз дейсіз. Иә. Тағы да бұл жерде айта кеткім келіп отырғаны, бұл жерде ол адамдар оңтүстік болмаса солтүстік деп бөлуге болмайды. Көпке топырақ шашпайсың. Ол жерде де мысалы мен де бүткіл Қытайға вакил болып келіп отырған жоқпын. Әркім өзі үшін ғой. Әркімнің менталитеті басқа. Бірақ енді бұл жерде батыстың балалары біраз андай тік-тік, нақ-нақ айтуы мүмкін оңтүстіктік балаларға қарағанда. Сол жағынан ұнамауы мүмкін. Бірақ мен Шыңғысхан саған айтқым келеді. Бұл жерде сен жар іздеген кезде, онда сен талаптарыңды қойған кезде сен бір айту керексің. Маған тек қана оңтүстік қыздар келу керек деген сияқты, батыстықтарды сызып тастаймын деп айту керексің. Тағы бір айта кеткім келетіні, мен жалпы Қазақстанға келгенде естідім, ер адамнан әйел адам бір сатты төмен тұру керек, болмаса ол... Сіздерде ондай жоқ? Иә, бізде ондай жоқ. Мен осы күнге дейін ондай нәрсені естіп көрмегем. Өйткені барлық адам тең. Бірақ ол жерде қыз бала даналы болса, ақылды болса, ол өзінің, жаңағы Шакер мырза айтпақшы, өзінің ситуацияларында орнын біледі. Мысалы, кейбір талғам жасайтын кезде, бір үй алатын кезде, көлік алатын кезде, болмаса үлкен бір қонақ шақыратын кезде, обязательно сен енді бір үйде екі адам болып тұрып жатқаннан кейін рұқсат сұрайсың ғой. Осыларды қонаққа шақырайық, болмаса жаңа тойға барайық деген сияқты. Ол жағынан олар бір-бірінен тең келеді. Тағы бір нәрсе, жаңағы ата-анамен бірге тұру деген мәселелердің барлығы мече махаббаттасу барысында, болмаса енді танысып жатқан адамдардың ортасында талқыланатын мәселе деп ойламаймын. Өйткені оның барлығын жаңағы ақылды болып тұрсаң, миыңмен шешіп тұрған болсаң, оның барлығын ортаға алып шықпау керек. Өйткені әркімнің семьясындағы жағдай әртүрлі. Оған біреуің мысалы тұрамын десе, сен неге тұрмайсың деп оны бүйтіп жеудің де қажеті жоқ. Оның ата-анасы қандай, оның тәрбиесі қандай, оны ешкім білмейді. Сондықтан бұл жерде ер адам жоғары, әйел адам төмен деген нәрсені мен құптамаймын. Барлық адам тең болады. Сондықтан мен оған қарсымын. Шакер мырза, ертең үйіне келіншек түсірген кезде, келін түсірген кезде ата-анаңмен тұрмайсыңдар. Иә, ата-анаммен әзірше менің тұруымның қажеті жоқ, өйткені менің ата-анамның барлығы жас қой. Олар өткенгеден өздері өмірін сүріп келді, ары қарай да өздерінің өмірін сүре береді. Жоқ, мен бұл жерде Садамды қолдап кеткім келіп тұр. Ақыл күшті айтады екен, сол ақылдар неге қолданбайсың өзің? А? Қолданып жатырмын. Жоқ, сен күшті екенсің. Ау, Мержан. Садамды қолдап кеткім келіп тұр. Негізі ол айтып отыр ғой, оңтүстікте үйде отыру керек, сондай менталитет бар деп отыр. Мен де мысалға оңтүстік, мен ата-анам оңтүстік. Ой. Оңтүстіктен да. Ой, Мержан, айтатын сезімді. Вообще, мен адамның өзіне байланысты деп ойлаймын. Ер адам мен әйел адамның сыйласуы батыс шығыс деп бөлінбейді вообще. Мысалы, мен ата-анаммен тұрғым келмейді. Үйленген соң ата-анаммен тұрмаймын мен. Шах мырза, мысалы, неге десеңіз, мысалға мен әйелімнің кейін мысалға май сасып, бүйтіп күтіп алған қаламаймын да мен. Әдемі болып. Иә, әдемі болып андай айтады ғой. Пеньюар көйлекпен там. Уй, де. Жарайды, фантазияларың бітсіндік, болды. Шакер, мен тағы бір нәрсені ұмытып кеттім. Қысқа айтайын, осы жерде. Жалпы жаңа мына жерде тағы бір пеньюар. Сөзімді аяқтамай қалдым, Шакер. Просто ол жерде енді жас семья болған соң енді араларында түсінікті ғой, не болатын. И ол сөзде ұят жоқ дейді, мысалға мен. Жоқ, мен тағы бір нәрсені мысалға мен Болды. Мен айта кетейінші. Мен Мержанға жауап берсем бола ма? Ау? Мержанға жауап берсем бола ма? Жауап берші. Айтып отыр ғой, мені май сасып күтіп алған қаламайын дейді ғой. Мен де қаламаймын анда. Мен үйге барғанда мен әйелімді тамақ жасап жұмыстан қарсы алып алатын дейсі ғой. Түсіні ба? Ол жерде енді сен айтып отырсың ғой, Шыңғысхан. Жоқ, ол ұят емес, просто мен қалаймын, чтоб менің әйелім әдемі болып андай шаршамай, күшті настроениемен мені қарсы алмаса, Шыңғысхан қарашы досым, маған ол қандай Шыңғысхан, Шыңғыс шықпаса қандай әдемі? Үйдің ішінде әдемі бола алмайсың ба сен? Сен үйдің ішінде әдемі бола алмайсың, сыртта қалай әдемі боласың? Шыңғыс, ол қалай үйде әдемі болады, ол ата-ененің көңілінен шығам деп, барынша солардың жаңағы айтқан үмітін ақтаймын деп. Мен мысалы оңтүстікке келін болдым ғой, таза құл болдым ғой мен, білесің ба? Ешкім ол жерде сені адам ретінде сені көрмейді. Сен өз құқығыңды сен қорғай алмайсың. Мен келіп отқан үміткерді қолдағым келіп отыр. Дұрыс, бұл қыздікі. Себебі мен қыздарға айтқым келеді, өздерінің границаларында қойып үйреніңдер, өздеріңді қадірлеріңді түсірмеңдер. Енді мен жауап бере салайын. Мен жауап бере салайын. Енді аяулым, сіз ол үйге барғанда өзіңізді просто құлық көрсетіп қойғансыз ғой. Олай емес, сен ол жақта не болғанын білмейсің. Мен барынша, мен күйеуімді де сыйладым, енемді де сыйладым, олар мені қадірлеген жоқ.
Мен ғой, халыққа жас қыздарға үндеу тастап отырса, енелеріңмен тұрмаңдар деген сияқты. Тұрмаңдар емес. Бұл Шыңғыс айтып отыр ғой, үйде отырады, ешқайда шықпайды деп. Не үшін ол әйел адамды үйде отырғызады? Үйде отырғаннан кейін оған келіп енесі тиседі, қайын әпкесі тиседі. Вот сол кезде ол өзін қорғауы керек. Сол үшін Гауһардың айтып отқаны дұрыс. Шахмырза, негізі мен Шыңғыстың айтқанымен толықтай. Тура кешегенелер болып кетті ғой, үндеу жасайды дедіңіздер ғой, тура сол әңгімені. Негізі ол әр семьяда өзіне байланысты өлейін, мен де оны бәріміз айтып отыр ғой, оңтүстік жаңа батыста бөлініп отыр ғой. Оңтүстікте де ондай жаңағындай үйде отырысып қою, бір сағат төмен болу деген жаңағындай отбасылар жоқ негізі. Ол әр адам семьясына байланысты. Жаңа батыстың балалары жайлы мен өзім достарым бар батыстан, өздерің жақсы білесіздер. И батыстың балалары да бір андай жаңағындай ұрып жүреді, ондай нәрсені байқамадым. Иә, олар тік айтады, бірақ олардың да өздерінің подходтары бар да. Любой адаммен просто өзінің бір подходы болады да, сөйлесу жағынан болсын, жаңа семья жағынан болсын. Әйелді де үйде отырғызғың келе ма, уже бір өзінің подходтары болады да, әйеліне жай түсіндіресің мысалы отбасы деген жайлы. Бірақ андай үйде қамап қойып ондай ұстау деген өте дұрыс емес. Али, бір минут, я? Брат, мынандай сұрақ қойып көрейінші, енді сен логиканы түсінуге тырысып отыр қой, бірақ жалпы мынандай бір қысқа сұрақ. Әр Қазақстанда тұратын қыз бостандыққа, тәуелсіздікке лайық па, сен ойынша? Лайық. Онда сенің логикаң сай келмей отыр ғой. Мен сен оны апарып қамап қоямын деп жатқан жоқпын ғой. Сөйтіп айттың ғой. Жарайды, енді бұл жерде әртүрлі пікірлер бар, және ол пікірлер бір бірімен келісуі шарт емес. Тек қана көзқарастарыңызды түсіндіңіздер, әрқайсыңыз өздеріңізге не керек түйдіңіздер деп ойлаймын. Бірақ енді мен өзімнің жеке көзқарасыма келетін болсам, әуелгі баста қыздарға енді ақыл кеңес беретін болсам, енді сұрап жатса бүйтіп айтатын едім: қыздар, сіздерде қашанда ең негізгісі экономикалық тәуелсіздік болу керек, қандай жағдай болмасын. Экономикалық тәуелсіздік дегенді, Шахкерім, қайдан шығардың? Бұл ата бабаңның салтында жоқ дүние еді ғой десеңіздер, жоқ, олай емес. Қазақ халқының дала заңының әділдігі соншалықты, кез келген қыз келіншектің өзінің экономикалық бостандығы болған. Өйткені қалың мал беріліп, содан кейін қыздың артынан келетін дүние жасаулардың барлығы қыздың жеке меншігі болып табылатын. Күйеудің емес, отбасының емес, қыздың жеке меншігі болып табылатын. Егер басыңа күн туса, кем дегенде елге қайтатындай, немесе белгілі бір уақыт тірі қалатындай бір дүниең болсын қолында деген ниетпен берілетін дүние. Қазіргі таңда енді Шыңғыс хан айтып жатыр ғой, қызғаныш мәселесі басқа мәселелерден жұмыс істеуге рұқсат бермеймін, үйде отырсын деп. Ниеті түзу шығар бәлкім, бірақ мен енді тәжірибеме сүйеніп айтатын болсам, негізі екі бір бірін сүйетін жан ешқандай жұмысқа байланысты бір біріне шектеу қоймаған абзал. Керісінше, мен өзімнің жеке көзқарасым, қыз баласы мейлінше жұмыс істегені дұрыс. Қыз баласының алдында тек қана табыс тап деген талапты қоюға бізге ұят, ер азаматтар үшін. Табыс таппасаң да жұмыс істе, өзіңнің қызығатыныңмен айналыс, кем дегенде өзіңе жететін бір ақшаны тауып отыр деу, ол ертеңгі күнін ойлаған ер азаматтың белгісі. Түсіндірейін. Егер менің әкем дәл сенің көзқарасындай болса, мен 2 жаста болғанда жол апатынан қайтыс болғаннан кейін, біз бір ағам, бір әпкем, төртеуміз аштан өлетін едік, шын айтамын. Аштан өлетін едік, өйткені 90-шы жылдарға келіп түскен кезде, нағыз тоқырау кезеңіне түскен кезде, анамның әкемнен айырылып қалған кездегі біліктілігі мен іс тәжірибесі болмаса, белгілі бір уақыт сол үлкен ұжымда жұмыс істемесе, онда шын мәнінде бізге бізді асырайтын да ақша таба алмай қалатын еді. Менің әкем ақшаға мұқтаж адам болған жоқ ешқашан. Қазақтың қай үйіне кірсе де дастарханын жайып қарсы алып алатын абыройға ие болды. Шын мәнінде. Бірақ дей келе, көрегендігінің белгісі шығар, иә? Бұл менің жолым, бұл менің табысым, бұл табыс біздің табыс, бірақ сен өзіңнің де қалағаныңды істе де, өзіңді қамтамасыз ететін кем дегенде бір жұмысыңды істе дегеннің нәтижесінде осы күнге біз жетіп отырмыз міне. Өйткені сен қанша өмір сүресің, сенің тағдырың қандай болады, сенде ешқандай кепілдік жоқ. Егер балаңның қамын ойласаң, ол әйеліңнің экономикалық тәуелсіздігі саған қажет. Өйткені бір сәтте сен болмай қалуы мүмкін. Сол сәтте сенің ағайын, туған, туысқандарың, тіпті атаның сенің балашағаңды асырай ма, жоқ па деген, ол өкінішке қарай үлкен сұрақ белгісі. Өйткені әрқайсының өзінің отбасы бар, әрқайсының өзінің балашағасы бар көтеретін. Мына сенің балашағаңды не істеймін деп бас қатыратын жақсы отбасы болса адамдар табылады. Нашар арақатынаста болсаңдар табылмайды. Сол кезде әйелің өз мойнына арқалап шыға алмаса ол дүниені, онда ертең балаларың зардап шегіп қалады. Осы жағын ойлансан деп ойлап отырмын. Өйткені ертең нақ майданға келген кезде
жасы 40-қа келген, бірақ бір күн іс тәжірибесі жоқ, не білімі жоқ, не танысы жоқ, не ешқандай дүниетанымы жоқ бір адам жұмыс табуы өте қиындап кетеді. Өте қатты қиындап кетеді. Сол себепті әйелдің дамуына шектеу қоймау керек деп ойлаймын. Ал енді батыстың қыздары, оңтүстіктің қыздары, шығыстың қыздары деп бөлініп жатсыздар. Бұл бөліну түбінде бізді тамырымызбен жұлып алады. Мен өзім жеке бүйтіп айтайын, менің жеңгем батыстан. Біз батыс жақпен құдамыз. Және осы күнге дейін білмеймін бір жеңгемнің тарапынан, жеңгемнің туысқандарынан бір дөрекелік, әйсен деп сөйлеу, немесе бір бағынбау, бір жаңағы әбестік көрсету фактісін әлі күнге дейін көрген жоқпын. Тап-тату әп-әдемі отбасының үлгісін екеуі, ағам екеуі көрсетіп жатыр. Сол себепті бұл жерде мен басында сұрадым ғой, бұл сұрағыңның төркіні қандай деп. Егер сен батыс шығыс деп бөлмеші, мына қыздың мінезін мен баса алмайды екем деп ойласаң, ол сенің әлсіздігіңнің белгісі. Яғни керісінше бар ғой, ең мықты жауға шабатын жаңағы айғырды таңдаған кезде ең асауынан таңдайды. Өйткені ол ең берілмейтін ананы бағындыра алсаң, демек сен мықтысың деген сөз. Әйелді таңдаған кезде де тура сондай бір көзқараспен қарау керек. Өйткені оның асауы, оның дербестігі, оның бостандығы, оның мойындауы белгілі бір дәрежені талап ететін болса, мен сол дәрежеге жетем, сонда ол өзі бас ет дегенді ұстансаң, онда сен күшті ер азамат боласың. Есесіне ертең ол қыздан туған балаларың да дербес. Олар да асау, олар да мінезді, олар да берілмейтін болып шығады. Сондықтан ынжықта жаңағы жеңіл ғой деп ынжықты таңдамай, керісінше жаңағы ертең тұқымым осыдан тарайды ғой деп, ертең ұлдарын кәдімгі тепсе темір үзетін, кез келген адамның көзіне тік қарап тұрып өз ақиқатын айталатын бала болсын десең, шешесі сондай болу керек міндетті түрде. Өйткені сен жұмыс істеп жүресің, тәрбие беретін әйелі болады. Сондықтан осы мәселені ойланыңдар. Бірақ дегеле бұл ақылды алсаң өзіңдікі, алмасаң өзің біл. Бұл сөздерден кейін таныстық жалғаса ма? Маған осы қызық болды. Әрине жоқ. Жалғыз маған емес, бүкіл батыс адамдарына тиіп кетті бұл сөздер. Мен ладно, ондай мінезімді көрсетпейтін едім. Телефонмен сөйлескенде эй, эй дейді. Мен айтамын, не эй? Эй, зовут лошадей дейді ғой. Эй, эй дейді. Сосын басымды қатырмашы деп басып тастадым трубканы. О? Иә. Эй, эй деп. Бұл бір дұрыс емес қылық па? Дұрыс қылық, өйткені бұл қыз сенімен танысып жүрген қылық. Ол сенің әйелің емес, қызың емес, ешкімің емес әлі. Менің ойымша қыздың назданатын нағыз құқығы бар кезең дәл осы, және ол назданып өзінің ол айтса мен келіспеймін, мен айтсам ол келіспейді, сосын бір нәрсе болса ой қойшы болды дымды айтпаймын, сөйтіп мен айттым не мінез ол, не әдет. Әлі даже таныстық үстінде уже маған осы қолын бір сілтейді да, а маған ұнамай. Оған айтамын да, басын бастайды да, сосын аяғын айтпай қалады. Айтамын, қайттан айтамын, бұл өзінің ойын тыға береді маған. Иә, мен ер адам болған соң өзіндікін істегім келеді, и бұл өзіндікін тыға береді, потом ой болып қойшы білгенін істейсің. Бір кездесуден не болып кетті сендерде? Мен саған бір құпия айтайын ба? Сен кәдімгі енді оңтүстікте отырсың ғой, мен оған сенбеймін, бірақ сенің логикаң бойынша айтайын. Оңтүстіктің ең ынжық әулетінің ең ынжық ауылынан ең ынжық қызды алшы, сөз айтпайтындай болып көрінетін болсын, сол қызды үйіңе келін қылып түсір, содан кейін бір жыл өмір сүр, содан кейін маған келші шақ керім, осындай осындай отбасылық жағдайым деп. Егер ол әйелің саған өз пікірін тықпаламайтын болса, мұрнымды кесіп беремін, шын айтам. Бұл әлемде күйеуіне өз пікірін тықпаламайтын қыз баласы әлі туған жоқ. Және менің ойымша тағы да бір 5-6 мың жыл тумайтын сияқты. Өйткені әйелдің табиғаты ер азаматқа ақырын байқатпай өз ойын өткізу. Өйткені әйел мойын, еркек бас дейді. Кейбіреулері бірден өткізеді, былай жасаймыз, е? Былай жасаймыз деп. Біреулер айтады, жаным енді отағасы дұрыс қой, енді былай жасай салсақ әдемі болады ғой, енді деп өткізеді. Екі түрлі жолмен өткізеді, бірақ бәрібір өткізеді. Сондықтан сөз асырмаймын десең, одан да жалғыз өт өмірден. Иә, таныстық тоқтайды деп жатыр. Өте қызықты бір пікір талас болды, бірақ дегенде маған бір дүние ұнамады. Бөліспеңдер, қыздар, жігіттер, өңірге, ештеңеге бөліспеңдер. Бір ұлт болып, бір ел болып қалыптасайық. Жарайды, құрметті көрермен, қазір шағын жарнамалық үзіліс. Ал жарнамалық үзілістен кейін мына бос тұрған орындыққа кешеден бері жайғаса алмай жүрген жаңа қатысушымен таныстырамыз. Алыстамаңыз, бір болайық.